Есірткі жарнамалайтының 17 сайт бұғатталды. Бұған қоса өңірде жеті бірдей өсіруге тыйым салынған өсімдіктерді егу алқаптарының көзі жойылды. Бұл мәселе облыс әкімі Махамбет Досмұхамбетов төрағалығымен өткен келелі жиында айтылды. Тақырыпты толығырақ тілші сабақтайды. Отырыста өңір басшысы алдымен 11 қарашада өткен мәжіліс жиынында ел президентінің айтқан тапсырмаларына тоқталып, әлі де болса атқарылар жұмыстар көптігін айтты. Осыдан соң күн тәртібіндегі негізгі тақырыпқа көшіп, нашақорлық және есірткі бизнесі бойынша өз пікірін жеткізді. Оның айтуынша, есірткі елді алаңдатып отырған өзекті проблема. Осы тектес препараттар мен психотропты заттар жастар арасында кеңінен тарауда. Сол себепті облыс әкімі оның алдын алу шараларын жеделдету керектігін тілге тиек етті. Барлығыңызға белгілі, қазіргі таңда қоғамды мазалайтын басты мәселелердің бірі ол нашақорлық және есірткі бизнесі. Өкінішке орай есірткінің синтетикалық және өзге де ауыр түрлері біздің облысымызда таралып жатыр. Аналитикалық мәліметтерге сәйкес облысымызда есірткімен байланысты қылмыстардың өсімі орын алып отыр. Есірткі құралдары мен психотроптық заттардың түрлері күннен күнге көбеюде. Қазіргі таңда олардың саны 350-ден астам. Тұтынушылардың басым бөлігі жастар. Біз үшін бұл үлкен проблемалық мәселе. Өйткені жастар бәрімізді білеміз, біздің болашағымыз. Бүгінгі күні есірткі саудасы және алаяқтық қылмыстардың басым бөлігі интернет арқылы жасалуда. Осы бағыттағы қазіргі ахуалды баяндаған полиция департаменті бастығының орынбасары Нұрхан Оразбаев жасалып жатқан жұмыстарға тоқталды. 2021 жылдың 12 айында облыс бойынша есірткі қылмыстары, оның ішінде есірткі заттарын сату фактісі 50 тіркеліп, заңсыз айналымнан 20 кило жуық есірткі заттары, оның ішінде синтетикалық затта 2 кило 500 грамм тіркелінді. Қазіргі таңда облыстық наркологиялық диспансерде 509 тұлға есепте тұр. Мемлекет басшысының 2021 жылғы 1 қыркүйекте Қазақстан халқына жолдауында тапсырмасына сәйкес синтетикалық есірткі заттарын жасырып, тығу әдісі арқылы қолдап, жасан дайындататын лабораторияларға анықтау жұмыстары жүргізілуде. Жел профилактикалық іс-шарасы барысында есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасының қызметкерлерімен облыс орталығында синтетикалық есірткіні сатумен айналысқан 27 тұлға анықталды. Ішкі істер министрінің нұсқауына сәйкес жаңа психобелсенді заттарды және синтетикалық жолмен алынған басқа есірткілерді, оның ішінде ғаламтор желісіне және киви амиандарын пайдалана отырып іздестіру іс-шаралары жүргізілуде. Бүгінгі күні ғаламтор жүйесі арқылы есірткі жарнамалайтын 17 сайт анықталып бұғатталды. Жалпы өңірде есірткіге қарсы профилактикалық шаралар тұрақты жүргізілуде. Десе де осы бір тауар түрін қолданатындар көбеймесе азаймай тұр. Тіпті 2021 жылы есірткі тұтынушылардың арасында кәмелеттік жасқа толмаған бір жас анықталған. Отырысқа жиналғандар шекарадан есірткі өнімдерін неге өткізіп қойып жатырмыз деген сауалдарын Нұрхан Оразбаевқа төтесінен тастады. Полиция маманы да өз кезегінде жағдайды түсіндіруге тырысты. Ол қазір біздер атқарып жатырмыз. Мына айтып отырмын ғой, границадағы шекарадағы бірлесіп жұмыстар атқарылады. Конечно, ол невозможно. Сосын ол алып келгенде көлемінде ол үлкен зат емес қой. Ол құтақандай нәрсені ол любой жерден таба алып келеді. Ол практически невозможно. Даже қазір біздерде даже границада иттеріміз бар. Онда шығарып жатырмыз. Бана мен өзімнің баяндамамды айтып кеттім ғой. Ну, ол проблема. Границаларда өтіп кетіп жатыр. Ол Қазақстанда мына Оральскіде болсын, тағы мына Ақтөбе, ол жерде бізде граница жоқ, олар былай өтіп жатыр. Россия Федерациясымен біздер ол тығыз байланыс жасап, көрсеткіштер көрсетіп, бұғатталған адамдар бар мұны. Мен айтып кеттім баяндамамды. Сондай ақ Нұрхан Оразбаевтың айтуынша, осы уақыт ішінде өсіруге тыйым салынған өсімдіктерді егіп өсірудің 7 алқабы анықталып жойылған. Ал қызметтік іздестіру иттері арқылы ашылған қылмыстардың көрсеткіші де аз емес. Есептік кезеңде қызметтік іздестіру иттерінің көмегімен 366 қылмыс ашылған. Оның ішінде 156 ұрлық, 11 тонау, 3 қарақшылық, 28 есірткіге қатысты қылмыстар бар. Штаб отырысында аталған мәселе бойынша Атырау облыстық прокурорының орынбасары Бауыржан Жұмақанов та өз пікірін білдірді. Оның айтуынша, бұл дертпен тек тәртіп сақшылары ғана емес, бүкіл ел болып күресу қажет. Бұл жерде Махамбет Жолдасқалиұлы тек қана полиция мен және денсаулық сақтау саласы бағытында емес, бұл жерде мәдениет, спорт басқармасының, білім басқармасының да күшін ерекше қосу керек. Себебі ең бірінші нәтижелі күрес ол тек қана анықтап, жауапқа тартып, жаңағы
дию орындарына жолдау емес, оларды о бастан жағы, отбасы жағдайында, жалпы мектептің кезінде тиісті рухани, мәдени тәрбиесін күшейту керек. Себебі бәріміз қазір жиналып отыр осы жерде. Кім мысалы есірткі затты пайдаланады? Ешкім пайдаланбайды. Кім қазір осы жерде отырған адам кез келген есірткі зат ұсынылса, ешкім оны қабылдауға өзінің келісімін бермейді. Солай ғой. Дәл солай қоғамдағы адамдардың да бәрін сана-сезімін сол деңгейге біз тәрбиелеуіміз керек. Барлық баяндамаларды тыңдаған облыс әкімі нашақорлықпен күресу үшін мектептен бастап жастар арасында түсіндіру жұмыстарын күшейтуді тапсырып, жауапты тұлғаларға бірқатар нақты міндет жүктеді. Сондай-ақ, екі апталық мерзім ішінде білім беру, дене шынықтыру және спорт басқармалары облыстық полиция департаментімен бірлесіп, нашақорлық профилактикасының бөлек іс-шаралар жоспарын әзірлеп бекітуді тапсырды. Мемлекеттік органдарға, әсіресе облыстық басқармаларға нашақорлық профилактикасы және жалпы құқық бұзушылық профилактикасына қажетті қаржыны алдын ала жоспарлауды тапсырамын. Денсаулық сақтау басқармасы екі күндік мерзім ішінде есірткінің синтетикалық және өзге жаңа түрлерін анықтайтын экспресс зерттеу құралдарымен қамтамасыз ету мәселесін денсаулық сақтау министрлігімен пысықтасын. Психикалық денсаулық орталығымен жүргізілетін нашақорлық есептің үнемі жаңартылуын қамтамасыз етіп, мониторинг жүргізсін. Нашақорлық есепте тұрған адамдарды бақылау, емдеу мен сауықтыруға ерекше назар аударсын. Айта кетейік, өткен жылы есірткіге ерте жастан тәуелді болудың алдын алу және жасөспірімдер арасында есірткі қылмыстарын болдырмау мақсатында облыс көлемінде 580 іс-шара өткізілген. Ахан Иғлам, Тілекқабыл Ғұмаров, жаңалық қызметі.